Петропавлдағы Sensitive B тобы жақында өткен би байқауларынан бірнеше жүлдемен оралды. Байқау Нұрсұлтан қаласында және Қарағандыда түрлі бағыттар бойынша өтті. Ел чемпионатында бірнеше жас санаттарында жұптар бәсекеге түсті. Ел чемпионаты 10-шы және 11-ші сәуірде Нұрсұлтан қаласында өтті. Солтүстік Қазақстан облысынан байқауға 14 жұп қатысты. Сол күндері Қарағанды қаласында әлемдік деңгейдегі турнир ұйымдастырылды. Sensitive B тобы 4-6 жүлдеге ие болды. Сейчас проходит серия мероприятий. Қазір осы демалыс күндері биден бірқатар іс-шара өтіп жатыр. Топтарымыз барлық сайыстарда жақсы нәтижелер көрсетуде. Қазірде менің оқушыларым өз топтарын ашып жұмыс істеп жатыр. Облыста олимпиадалық жүйеге енгізілген бидің бағыты рок-н-роуды дамыту жоспарланған. Бұл алдағы уақытта би топтарының бағдарламасына қосылады. 2013 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін біз 7 гран-при, 18 бірінші орын, 2 екінші орын алдық. Оқушыларым түрлі бағыттарда билейді. Мысалы, еуропалық, латын-америкалық бағдарламаларда билейді. Сонымен қатар классикалық би мен қазіргі заманғы билерді үлкен ынтамен үйреніп жатыр. Бишілер Нұрсұлтан қаласында өтетін Сеукой халықаралық би сайысына дайындықты бастап кетті. Сондай-ақ Sensitive спорттық би ансамблі Америка Құрама Штатында болатын би байқауына қатысуға шақырту алды. Олар бұл сайысты асыға күтіп жүр. Айгерім Султанова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.